Олар көбірек мұсылмандардың үстінен күлуге, сақал қойса, ойбай мынау вахабист болып кетті, сақал қойып кетті. Өзі жасы 80-ге келген, сақалдың әріпі жоқ, онда тахарат та жоқ, онда ғұсыл да жоқ. Бірақ жас баланың үстінен жап-жас болып енді сақал қойып алып дейді. Кәп-кәрі болып сен қоймаған екен, жап-жас болып жас бала қояды да ол. Қыздарымыздың басындағы орамалын көрген уақытында бір жалмауызды көргендей, бишара жасы 60-қа келген, апаң бар, алатын тахараты жоқ, қолының бәрін краскамен және әдемілеп тұрып бояп қойған. Шашы қырқылған, бұтында іштаны жоқ, басында бір орамалы жоқ. Қай айтар ақылың бар? Кешегі әжелерің қандай еді? Ал сенің сөзіңізше біздің аталарымыз, әжелеріміз бүйтіп паранжы кимеген, бүйтіп кимешек кимеген деп дау саласын. Сені көрген келін не ибрат алады? Сені көрген қыз сенен қандай ибрат алады? Сенің апаң Европа болса, атаң Европа болатын болса, оның тастаған баласы Мысырда болмай қайықта болсын. Шариатта ан-назафату шатрул иман дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи тазалық иманның жартысы дейді. Жақында бір әжептәуір жасқа келген әйел келіп дем салдыруға келіп отыр. Қарап тұрып жағамды ұстап отырмын. Мынау да бір үйдің бір әжесі ғой. Мынау да бір үйдің әже сымағы ғой. Орысшалап айтқанда бабушкасы ғой мынау. Бабушка сенен садақа. Шаш қырқылған, жақсылап боялған, тіптен тырнақтарына шейін бірі қызыл, бірі сары, бірі көк қылып бояп алыпты. Тіптен ол аяғының тырнағының ұшына шейін бояп алыпты. Астағфирулла. Ерлі зайып болғаннан кейін, яғни бұл шариатта шарым жоқ, қосылады. Бір-бірімен қосылады. Қосылғаннан кейін жуыну вачып болады. Ана әйел жуынар ма екен деп қайран қалдым мен. Мен сол кісіден сұрап адым, сіз дәретті білесіз бе десем, не ол дейді. Сіз ғұсылды білесіз бе деп сұрадым. Не айтып жатсың дейді. Күйеуіңмен жақындасқаннан кейін шомылу бар ма, сол шомыласың ба десем, ол әркімнің өзінің жұмысы ғой дейді. Мен айтым, онда әркімнің өзінің жұмысы болады болса, мына қолыңызға жағылынған краска, бұған су өтпейді. Сіз тазаланып шомыламын дейді десеңізде, сіз тазаланбайсыз. Егер сізді бір тонна шампунға, ваннаға қойып жатқыз қойсам таза болмайсыз. Себебі сіздің мына тырнағыңыздан су өтпейді. Міне осындай әжелерден қандай қыз тәрбие алып шығады? Қандай қыздар тәрбие алады? Өзінің әуратын жабатын қыз шығады ма? Немесе өзінің басына орамал жабатын қыз шығады ма? Жоқ, көшеге шығып алып тұрып, өзінің ар намысын аяқ асты қылып, екіқабат болып туып, көшеге тастайтын қыз шығады ма? Егер некелі болғанында еді, некелі жарының адалынан көтерілгенде еді, бәліншаға барып туатын болса, оны қандай үйде адамдар қой сойып, оны машинамен күтіп алған болар еді. Бірақ осындай үлкен бақыттан құр қалған бақытсыздар не істеп жатыр? Баласын тастамай не істейді? Әрбіріміздің құлағымызға алтын сырға. Тазалық бұл үйдегі әйелден болады, ағайындар. Әйелде тазалық болмас екен, еркектің тазалық ештеңе емес. Себебі еркек сыртта жүреді ол. Үйдегі тамақтың бәрін әйел істейді. Киімнің бәрін әйел жуады. Сол әйелдерде дини тазалық болмас екен, еркектің тақуалығы еш нәрсеге бармайды. Еркектің тақуалығы еш нәрсе орындай алмай қалады, ағайындар. Баяғыда бір қария болған екен. Жаңағы қария сондай бір дем салатын болса, шүф десе адамдар жазылып кете берер екен. Шүф десе жазылып кете берер екен. Тіптен сол дәрежеде тақуалық күшейіп кеткендігінен күндіз да жұлдызды көре беретін адамға айналып кеткен екен. Сөйтсе оның әйелі сондай бір таза әйел екен де, тамақ істейтін болса, тамақты, яғни қазанды 7 рет шаймастан тамақ істемейді екен. Шай құйған уақытта пиаланы 7 рет шаймастан шай құймайды екен. Бір күні жаңағы еркек өзінен кетіп, кемпір, қарасайшы, мен қандай бір әулие болып кеттім. Адамдарға бір дем сасам жазылып кетіп жатыр. Аспандағы жұлдызды көріп жіберіп жатырмын десе, әйелі қарап тұрып, қожайын, осы сіздің осындай дәрежеге жетуіңізге біздің де бір аз ғана қызметіміз сіңген шығар десе, о сорлы, о ақымақ. Қатын деген бұл ақылы қысқа болады. Сенің не кереметің бар деген екен ғой.
Сонда жаңағы әйел ашуланып, ызаланып, мен саған бір көрсетейін деп, ана 7 рет жуылатын қазан 1 ретте шайылмай қалыпты. 7 рет шайылатын пияла 1 ретте шайылмай қалып, жаңағы кісі бишараның қасиеті өз-өзінен жоғала бастапты. Тіптен күндіз көретін жұлдызын түнде де көре алмай қалған екен. Сонда әй айналайын кемпір, барлық тақуалық сенде екен деген екен. Қараңыз. Барлық тақуалық сенде екен деген екен, қараңыз. Біз үйдегі әйелдерімізге өте жақсылап қарайық, оларға түсіндірейік, оларға айтайық. Себебі біздің әйеліміз дұрыс болса, біздің қызымыз дұрыс болады. Біздің үйдегі әйеліміз дұрыс болса, үйдегі келін дұрыс болады. Қараңыз, қазір ажырасып жатқан қанша қыздар бар, балдар бар. Кім кінәлі оған? Кім кінәлі? Сол мешіттің төрін бермейтін сіз бен біз кінәліміз. Сол мешіттен шықпайтын сіз бен біз кінәліміз. Сол мешіттегі талим тәрбиені үйімізге апарып айтқанымызда еді. О, айналайын әйелім, мен мешітте бүгін мынандай сөз естідім. Тахаратты білу керек екен. Мына қолыңдағы тырнағыңдағы бояу болмайды екен, айналайын. Мына Құранды оқуың керек екен. Деп ер кісілер айтып тұратын болса, әйелдер оны істейді. Махаббат деген нәрсе бар. Әйелдің махаббаты құлағында дейді. Ол естігенін істейді. Ол бірақ әйелді ұрып соғуменен, оған 3 талақ, 1000 талақ беруменен әйел өзгермейді. Әйел өзгермейді. Бәлкім әйелді өзгертетін нәрсе оның құлағына әр күні айтылатын жағымды сөз. Және де түндерде тұрып, Аллахтың рахметін үміт қылып, дұға қылып, Аллахтан сұрау.